Кәмелетке толмағандарды бейімдеу орталығының балалары да бүгінгі мерекеде сый-сияпатсыз қалған жоқ. Оларды құттықтап, Ішкі істер министрлігінің ішкі әскер қызметінің өкілдері келді. Құр келген жоқ. Оларда тәтті тағамдар мен түрлі ойыншықтарды ала келген. Сонымен қоса ішкі әскер сарбаздары мерекелік концерт беріп, балалардың көңілін бір серпілтті. Қазір бұл мекемеде 20-ға жуық бала тәрбиеленіп жатыр. Ата-аналарының жауапсыздығынан немесе түрлі отбасылық жағдайдың салдарынан қараусыз қалған балалар осы жерде қамқорлыққа алынады. Олардың барлық күтімі толығымен мемлекеттің міндетінде. Бірінші маусым халықаралық балаларды қорғау күніне орай біздің орталығымыздың бүлдіршіндерін құттықтауға Қазақстан Республикасы Ішкі істер министрлігінің ішкі әскер қызметкерлері, Автомир компаниясы, сонымен қатар Астана қаласы Асу гуманитарлық техникалық колледжінің студенттері мен оқытушылары келіп құттықтап жатыр. Біз өз тарапымыздан осы құрметті қонақтарымызға үлкен алғысымызды білдіреміз. Бүгінгі балаларға көңілді мереке сыйлап, бүлдіршіндерді құттықтап келіп жатқанына ризашылығымызды білдіреміз.